Biyıl Agrarlık Nesiye Korporasyası'ndan Äulüataş жеріндегі кәсіпкерлерді қолдауға 11 миллиард теңге бөлінген. Қазірдің өзінде бұл қаржының шартысынан астамы шаруаларға жеңілдетілген несие ретінде берілді. Мәселен, Құмжота ауылының тұрғыны Несіпкүл Байжанова мемлекеттен алған ақшаны тиімді жұмсап, өз шаруасын дөңгелетіп отыр. Қолдауға қол жеткізген диқандарға барып қайтқан Гүлзат Сидуллағызы айтып береді. Несіпкүл Байжанова жастайынан жер жыртып, егін егіп, нәпақасын маңдай термен адал тапқан жанның бірі. Соңғы 10 жылда Аграрлық несие корпорациясынан жеңілдетілген несие алып, егістікке қажетті барлық техниканы алған. Дихандықтың қырсырын жетік меңгерген маманға су тапшылығы да кедергі болған жоқ. Қазір жаңа технологияның арқасында қызылшасын тамшылатып суғарып жатыр. 70-тен асақта әлі сол балашағаның қолдап қолша қосыламын дегенде жетіп атамыз. 10 миллион алып өкметтен. Сөйтіп ана тамшылап суғарды бастадым. Мені балалар үйреніп қалды. Майда шлангылардың барлығын анна разы бай. Жаңағы бір жылға неғыламыз оның келесі жылы басқаша шлангыламыз. Оңай емес, бәрі қыптызыл ақша. 50 жылдан бері жер анадан азық тапқан ардақты ана бұл саланы таңдағаныма еш өкінбеймін дейді. Себебі Жамбыл жері мал бағып егін егемін деген жанға нағыз қолайлы аймақтың бірі. Қазір 66 гектар жерге пияз, қызылша, арпа секілді дақылдарды егіп, өз шаруасын дөңгелетіп отырған жайы бар. Қиындығы көп, жұмысқа балалар мен немерелерін баулуда. Біз жастайымыздан айналысқанбыз еңбекке. Осы анамыздың жолын қуып, анамыз үйреткен осы еңбекке баулып. Өзіміз жаңа жердің жыртамыз, өзіміз егеміз, өзіміз жаңағы осы жазба обработкасын бәрін өзіміз істейміз. Өздеріңіз көріп тұрғандай, мына тракторлар Аграрлық несие корпорациясы арқылы 14 миллионға алынған. Бұл техниканың көмегімен шаруалар өздері жер жыртады, егінді жинап алады. Қазагро финанстан жеңілдетілген мынау техникалар алып жатырмыз. Төменгі пайызбен бірінші алған техникам 950-ге кетін. Одан кейінгі осы опцияның кредитін төлеп, құтылып, екінші трактор алдық келесі жылы. Шаруа күзде жиған егісінің жартысын сатып, мемлекеттің қарызын құтылса, қалған дақылын осы 1000 шаршы метрлік қоймада сақтайды екен. Бұл отбасы осылайша мемлекет көрсеткен қолдауды тиімді пайдаланып, қазір адал еңбектің бейнетін көріп отыр. Гүлзат Сидуллағызы, Асылжан Шымкент, Айқын ақпарат.